Сәлем достар, қалдарыңыз қалай? Бүгін мен самсаның тестасын істейін деп жатырмын. Қайнапам омыртқа берейін деп жатыр. Біздің ауылда омыртқа береміз. Ақтағылар мән бермеген, сол екеу шулайды да жүреді осы үйде. Қағатайсың ба? Мен видео түсіріп жатырмын, сен маған кедергі жасап жатсың. Білмеймін, бар қарап қойшы, бірдемен құтып атпасын. Екі үлкен сабақта, осы екі кішкентай үйді шулатып та жүреді. Самсаның тестасын істеуді жеңгемнен үйреніп алдым. Рахат болды, сатып алмайтын болдық. Осы күнге неге сатып алғам деп қазір ойланам ше. Жайып болайын, сосын сізге ортасына еш жаққанымды көрсететін боламын. Жайып болдым. 6 жайма болды. Осыларда қазір май салып орайтын боламын. Осылай тамақ істеген видео түсірейін десем, мына балалар менімен жағалыса береді. Тиіспе олмандарға. Бұл толмай, сосын шидра илеті араластырдым. Айтпақтан өшірдім. Толмай мен жақсы екен, құтырлап, күстящий болып кәдімгідей күшті болады екен. Толмайым лайзаға тағылды. Енді бұны 4 бүшті формаға келтіреміз. Сосын ораймыз. Қой, түстет қалай, бірден пісірей қояйын, бірден істей қояйын десем ше. Менімен жағаласып кетеді ғой. Сондықтан да маған легче лучше қорадағы нелерді түсіруге видеоға. Бұл жақта жағаласатын адам қойшы, пашан бар. Мұндай блогерлер бар ғой бір. Бәрін әдемі түсіп баласын жасады. Жоқ бізде ондай. Айғайлап тұр, көрдіңіздер ғой. Бұлар жағаласып қалдың шеберлері. Бүгін осы самсасын мен булочкамен пісіріп қоям. Ертең пирог нелерге кірсем ғой. 2 үстел қонақ. Бұл қонағын мен аттарам. Мән бермеңіздер, сіздер де осындай балалар бар шығар. Адамдар әдем блогты жақсы көреді ғой осылай. Бізде ондай шықпайды, бізде баламен шығады осылай. Қуат пісіп. Осыларда енді қазір қош әдестемеш. Мыналарды 2 5 минут қойам қатырып, сосын мұнан бәрін кесіп қатыратын боламын. Солай оңайырақ болады. Қазір мынаны орап алайын қалған үшін, сосын көрсетейін. Жерлер толмай қалды. Жаңағы еттегімде. Енді осылай кесіп, енді біреуіңіз үлкен кесесіздер, біреуіңіз кішкентай кесесіздер. Толмайтын ең жақсы бірден қатады. Бірден пісіре берулеріңізге болады. Үйістеп домалықтап мен қатырып қоямын. Бұны әлі фаршым неткен жоқ, жібіген жоқ. Жаңа шалып қойдым. Ортасына салфан салып, осылай әксарға салып, бір әдіс қалған салфан қыса қойым. Ол істеуге оңай, біраз аласың. Тез жібісе болды, жая бересің. Тез жібейді, шөлген дейсіз. Қанша қатырып қойсам да тез жібейді. Бұл тестамен мен әлі ешіне пісіріп көрген жоқпын самсадан басқа. Өздеріңіз көресіздер ғой пісіріп. Мам деп келе береді бұлар. Ыдысқа салып қатырып қоямын. Қалғандарын салфандарға сала беремін. Ең жақсы, тез жібейтіндігі жақсы. Тез қатып, тез жібейді. Кәдеберіңізге жараса істеп көріңіздер. Тестасына жұмыртқа қостым, бір тұз қостым, сол болды, басқа шен қосқан жоқпын. Солай елеп, тындырып, жайған жайымыз бар. Менде біраз нәрсе пісірем, просто мына балалармен түсіру оңай емес. Кейбір кісілер түсіріп атады, ол кісі молодец. Көріпсіздер осының өзінде сөйлеп атыр, айғайлап атыр. 500 күнде әдемі блог жоқ бізде. Болмаса лайк басып, комментарий жазып, каналыма тіркеліп отырыңыздар. Ауылдағы өмірді сіздермен пісіріп отыратын боламын. Бағанағы теста қатты ғой, сосын шығардым да қайттан жібіттім.
Енді самсаларын жасап жатырмын. Печенкасына фаршым, сол картошкасының сарымсағын турап алдым да. Тұз бұрышын қостым. Артық ештеңе қосқан жоқпын. Қалай форма жасағыңыз келеді? Бәріне келе береді ғой. Жасап көріңіздер. Былай бір жасадым. Көріп тұрмын. Осылай жасадым. Сіздер де жасап көріңіздер. Піскен результатын фотосын салатын боламын. Міне достар, қайнапам омыртқашқа шақырып жатыр деп жатыр едім ғой. Соған дайындалған заттарым: венский, сердечко вафли істедім, орешки пісірдім, муравейник, сосын 2 түрлі пирог, булочки пісірдім. Мынау кешегі самса сіздерге айтқан жақсы шықты. Самсаның тестосы да қытырлақ болып, іші сочный болып. Ертең қонаққа берердің алдында жылытамыз ғой, солардың алдында. Қазір барып кешкісін түгел шай жемін жасап, телефондарға салып, таңертең салатын істеуге барам. Бізде Нұрлан 8 ағайынды ғой, соның кенжесіміз. Аллаға шүкір 4 қайнапам бар. Және де 3 қайнағам бар. Бәрі бір-біріне көмектесіп отырады ғой. Осы шақта осы қайнапам ғана қалды. Бір қайнапам қалаға көшіп кетті. Бәрі қалада тұрады. Ұнаса лайк басып қолдап кетіңіздер.